Ну, вы знаете, что обеспечение качественной питьевой водой населения – это одна из ключевых задач, которая стоит. К сожалению, в Павлодарской области из 405 сельских населенных пунктов централизованным водоснабжением обеспечено всего лишь 78 сел, или чуть более 19%. Это в республике самый низкий у нас показатель. Поэтому я думаю, что этим вопросом надо системно заниматься, решать его. В этой связи я поручаю Министерству сельского хозяйства, Министерству национальной экономики принять меры и обеспечить завершение проектов по реконструкции Беловодского и Майского групповых водопроводов. Значит, надо вместе с Акиматом все проработать для того, чтобы на бюджетную комиссию вынести этот вопрос, решить нам. Потому что, ну, тем более в преддверии 25-летия нашей независимости, обеспечение таким базовым вопросом, питьевой водой, должен стоять на приоритете. Жастарға қызмет көрсету орталығында ағылшын, қазақ, француз, қытай тілдерін үйрететін арнайы тегін курстар ашылған болатын. Сондықтан да мен барша жастарды, бүкіл қазақстандықтарды тілдерді меңгеруге шақырамын. Сіз қай жерде қазақ тілін оқыдыңыз? Баянауыл ауданында. Баянауыл ауданында. Сіз қай орыс мектебінде немесе қазақ? Мен таза қазақ мектебінде оқыдым. Солай ма? Өте керемет. Принята программа развития угольной промышленности. Это значительно превосходит предприятия Российской Федерации нашего плана на 1,6% экономических проблем и добычи сланцевых процессов. 59 стран. Қазақстанда белсенді азаматтық қоғам қалыптасты. Осыған орай, халықтан маңызды мәселелерге қатысты пікірін білдіретін дербес институт қажет болды. Арнайы осы мақсатта елбасының тапсырмасы бойынша 100 нақты қадам ұлт жоспары аясында жаңа қоғамдық институт қоғамдық кеңестер құрылды. Қоғамдық кеңестерді құру бойынша ұйымдастырушылық кезең аяқталып. Ағымдағы жылдың 1 қаңтарынан бастап олар жұмыс істей бастады. Если вы помните, сумма первая была здесь полный счет, и